Әлеуметтік әлеуеті төмен топтарға нан бағасы арзан болады. Осы шешім ас атасының құнын ұстап тұруға және жыл сайын жұмсалатын мемлекет шығынын 7-8 миллиард теңгеден 1,5 миллиардқа дейін қысқартуға мүмкіндік береді. Бұл туралы бүгін мәжілістегі үкімет сағатында ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков мәлімдеді. Оның айтуынша, нан бағасын субсидиялау мемлекетке тиімсіз, сондықтан нарық оны өзі реттеу керек. Баға нарықтық болу керек. Сонда ғана ол жерде инвестиция тартылады, сол кезде ғана бәсекелестік артады, сол кезде ғана нанның сапасы артады. Ал қымбаттап, егер нанның бағасы қалтаға қатты ұратын сондай семьяларға, отбасыларына адресті түрде әлеуметтік көмек көрсетуіміз керек.